Кезекті рет лентасы қиылған бұл дүкен Ақтөбедегі 5-ші нысан. Айта кету керек, биыл Сулпак электроника және тұрмыстық техника дүкенінің құрылғанына 30 жыл толып отыр. Сулпак желілерінің Қазақстан мен Қырғызстан елдерінде 200-ге жуық нүктелері бар. Кәсіпорын 5500 адамды жұмыспен қамтып отыр. Есімі Мира, қызыма телефон алдым. Ей, розыгрышке қатысып 3000 теңге ұтып алдым. Жо, рахмет. Қандай телефон алдыңыз? Samsung. Ана, ашылуын қайдан естідіңіз? Instagram-нан. 700 мыңға iPhone 13 Pro. Балам алды. Сегодня қазір рюкзак. Инстаграмнан. Жақсы бәрі. Керемет. Я әрине. Дүкен қорында Samsung, Apple, LG өнімдерінің эксклюзивті үлгілері бар. 4 жылдан бері адал тұтынушылар құқығын қорғау қоғамының мүшесі. Сондай-ақ Сулпак электроника және тұрмыстық техника дүкендер желісі елде еуропалық Euronix сатушыларының халықаралық қауымдастығының жалғыз мүшесі болып отыр. Тұрмысымызға қажетті заттар іздеп беріп отырмыз. Мұның ішінде бәрі бар екен. Бағалары да жаман емес. Тұрмыстық күнбегін адам пайдаланатын заттар. Қазір бір керек заттарымызды бастап алып атырмыз. Күнбегін келіпен тағы да әлі 2-3 күн бар. Жаңа жеңілдікпен беріп атыр ғой. Тағы да келіп аламыз. Осы бойда қазір бір бастап уже алдық. Бір қазайкеге бір жақсы чайник. Чай құятын бір чайниктер жақсы екен. 200-ші жаңа дүкенде батыр. Өте жақсы. Құрылғаны 30 жыл болған екен. Бәріне қуаныштымыз енді. Өте жақсы. Тек құтты болсын айтамыз басшыларына. Бізді әлде де осылай жақсы заттармен қамти берсін дегіміз келеді. Көп-көп рахмет. Кәсіби жұма науқаны 3 күнге, яғни 6-шы қарашаға дейін созылады. Қазір ұялы телефондарға жеңілдіктер жүріп жатыр.